Ал Алматыда анаға мың тағзым, ұлы даланың ұлы қыздары атты мәдени ағарту іс-шарасы өтті. Шоқан Уәлиханов атындағы саябақ алдында концерт өтіп, белгілі өнер жұлдыздары мерекенің шырайын ашса, ақ кимешек киген аналарымыз би билеп, салтанаттың көрігін одан әрі қыздыра түсті. Ал шараға мұрындық болған қоғамдық ұйым өкілдері халықты ұлттық болмысымызды жоғалтпауға шақырады. Өзіміздің қандай керемет тұлғалық қыздарымыз болған, тұлға қайсар аналарымыз болған, сол аналарымыздың барлығы аты өшіп ұмыт болып қалды да, есесіне батыстан келіп жатқан барша Европаның бір әншілері болсын, басқасы болсын, TikTok бар сондайлармен қазір санасы уланып жатыр жастарымыздың.